Татуировку, Сашка, қандай керемет. Басқасын қайда? Алмас сіздің. Алмас. Алмас сол заманнан қатыңыз деп қояйық. Қандай керемет. Шолпан десе. Сізді көргеніме қуаныштымын. Шолпан екен. Аха. Былай қарап отырмын жа. Бір өзгерісті байқап отырмын. Иә, дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Мен домино топтан кеттім негізі. Енді бір ала деп өзімнің жеке әншілігімді бастадым. Сонда жаңалықпен бүлісе келдіңіз бе? Сұхбаттасудан жатырқап қалғаныңа көрініп тұр. Неге жеке шықтыңыз? Енді уақыт өтті, уақыт өтіп жатыр, Шолпан өсіп жатыр, кішірейіп жатқан жоқ. Сондықтан енді осында шешімге келдім. Бірден жоқ кеттіңіз де? Бірден Шолпан жұлдыз сияқты жоқ кеттіңіз де? Шолпан сияқты жарқырап шыққаныңыздың ортасындағы аралықты сұрап отырғаным. Енді Закир мен екеуміз ән айттық қой. Енді ол продюсер ретінде оған ол сұрақты оған қойсаңыз болады. Ол нақты жауап береді деп ойлаймын. Ал енді мен үшін жаңа өмір. Ескі бетті жауып, жаңасын ашып дегендей жаңа парақты ашып, жаңа өмір бастамақшымын. Yes, точно. Жалпы, рас, айымай, 2005 жылдары менің ойымша оны тыңдамаған жан кемде кем, барлық клубтардан бастап, барлық тойда шарықтаған сәтті сағынып отырмын. Шым-шымдап сағыныштан сыр шерте отырып, экранға назар аударайық. Көрейік. Итак, встречаем группа Домино! YouTube-тан қарауға болады? YouTube-тан да бәрінен қарайсыз. Көріп отырмыз, 2005 жылы еске түсті. Жасыңыз сіздің сол кезде 14-15. 35-40-45. Жаңа айтты, 15 жасында 9-шы сынып оқып жүрген кезім деп айтты. Қалай 9-шы сыныпта оқып жүріп, стадионда аншылар жинап жүріп, мега жұлдыз болып жүріп, мектепке қалай сейдіңіз? Солай. Бұрылан арқасында солай болып отыр ғой, енді көріп отырсыз ғой. Сол кезде қызықтар айтып беріңізші, сахнаға шыққан кезде аншылар, қаншама халықтың алдында жанды дауыста ән айтудың өзі бір. Әлі де сол сәт есімде, білесіз ғой, енді Ақжол сол күні стадион енді толық. Яблоко негде упасть деді ғой, яблоко нет места где упасть дегенде, солай айтам, солай ғой деймін. Сол күні енді бірінші сондай үлкен сахнаға шығуым, аяғым дірілеп. Қалтырап, не істерім білмей қалай шығам деп енді кішкентаймын ғой өзім. Сонда бірінші выступление, еще сонда бірінші масштабный үлкен выступление. Бір кішкентай сахнаға шықсаң, бір енді жеңілдірек болатын еді негізі. А мына жақта стадионға шыққан соң енді қобалжыдым, қатты қобалжыдым. Жүрегім ауырып, дұрыс-дұрыс етіп, су сұрап, тамақ жеңіліп кетті, асқазаным ауырып. Сондай сәттер көп болды. Енді шықтық бір жарты минут и қорқыныштың бәрі кетті. Шолпан уже гүлденіп дегендей адамдардың қолдауымен осылай шырқап шықтық. Келесі күн енді олай айтпады дейді ғой, енді келесі
нақты сөз жұлдыз бояндық қой келесі. Таңарды тұрдың. Тұрдым, все. Өзгерді, таңарды. Өзгерді, все, бәрі звондайды. Орысша сөйлей бастадыңыз өзіңіз. Орысша сөйлей бастадыңыз, бәрі звондайды. Шолпан, шолпан, это же хит, это же бомба, это что? Сөйтіп, сол уақыттан бері Аймай, Аймай деп жүрміз. Негізі көбісі мен Аймай деп, мен атымды Аймай деп ойлаған негізі. Мен де солай ойлаған. Жоқ, менің есім Шолпан, Аймай, Аймай әнді орындаймыз. Бір ғана хитпен, білмеймін мен, 15 жыл өтті ғой, әлі күнге дейін Шолпан да өзгермеген, ән де әлі трендте. Тағы-тағы, Шолпан өзгермеген, иә. 15 мен қимай отырсыз, қазір 13-ке сияқтысыз. Жасырып кеткенсіз. Аяқта 15-те қалды 13-те. Шын айтайын, иә, 9-шы сыныпта жүріп осындай жұлдыз болу. Енді ол кездегі көрерменнің талғамы мен мына қазіргі, енді өзіңіз жеке солист ретінде бастадыңыз ғой. Мына жанкүйерлердің арасында айырмашылық бар ма? Байқадыңыз ба? Инстаграм жоқ қой енді ол кезде. Жоқ, қазір қалай? Қазір Шолпан давно пора надо было дить бар. Давно пора. Что-то это там засиделась теперь, да. Көбісі айтқан, негізі енді мен өз бәрі өз уақытымен. Алла тағалам онда көрсетті маған, бер жағында көрсетті. Енді уақыт келді деп ойладым, енді Алла тағалам өзі шешті. Осындай шешімге келдік, бір Алланың қалауымен. Сондықтан жұмыс жасаймыз, будем рвать, будем только вперед деп өзіме мақсат қойдым. Жеке әнші ретінде танимыз. Өзіңіздің енді тыңдармандарыңызды қандай әнмен қуантасыз, қандай форматта болады, қандай жанрда болады? Енді форматты қатты өзгертпеймін негізі, енді 18-дегі қыз емеспін негізі. Аймай-аймай деп жүріп, анықта рыб оқып кетсем енді бір түрлі болатын шығар деймін де, бір образды совсем ауыстырып дегендей. Енді образым осындай болып қалады, ал енді әндер болса да, енді қаз қалай айтпасаң, попса всегда в моде ғой енді. Попса песня о любви дегендей, махаббат туралы әндер ешқашанда шаршымай ол әнді тыңдап дегендей. Сондықтан әндерім махаббат туралы болады, семьям туралы, жанұя туралы болады, қарым-қатынас туралы болады. Сондықтан қатты өзгермеймін негізі. Форматты бірақ өзгертемін, ертең Леди Гага деп шығамын деп айта алмаймын. А бірақ енді әрине бір вау деп кіргім келеді. Құдай қаласа солай болады деп ойлаймын. Енді бастадым. Сіздің бағдарламаңыз бірінші мен келіп отырған. Сізбен бөлісіп отырған сіз. Жеке әнші ретінде енді ғана қадам басып жатырмын. Енді ғана қадам бастырмын. Енді продюсер де өзіңіз, стилист те өзіңіз, композитор те өзіңіз бе, әлде өзіңіздің арнайы командаңызбен жұмыс жасайсыз ба? Командамды қазір жинап жатырмын негізі. Арттарыңыз білетін шығарсыздар, Ринат Аттыба деген қазақ шоу-бизнесі, сол кісімен жұмыс істей бастадым. Маған уже туысқан болып келеді десем. Ой, Ринатпен жүрсеңіз онда болды сіз. Бүгін ол кісі ұйықтап қалды ғой деймін. Телефонға звондап көтермейді. Кеше үйде балдармен жүгіріп жүріп, олар шулап олап түсінбей қалды негізі. Может, ол өзің бара бер деген шығар маған мүмкін. Мен естімей қалған шығармын, бүгін звондаймын да звондаймын, звондаймын, телефон көтермейді. Қаз кесінші деп ұрсам деп өзімді сондай неғып отырмын. Сол кісі бүгін келмей қалды. Өкінішке орай қазір причинасын қазір біле жатармыз. Өзіңіз қатал сияқтысыз ғой, иә? Өзім қаталмын. Жолдасым ұрсу керек кезде Шолпан дейді. Мақтаған кезде жаным күнім деп шығады балдарға. Ұрсу, Шолпан өзіңді ұрсы деп қояды маған. Сондан я негатив, мұшым не позитив. Сол қазір Ринаттан білеміз. Байланысқа шыққан соң, ау, бауырым қайдасың деп сұрақ қоямыз. Сол кісі енді бірінші алай, екінші сол кісінің арқасында жұмысымды бастадым. Енді жолдасым, главный мой эксперт, продюсер, поддержка моя. Бар жағынан енді жолдасым. И енді өмірдегі сахнадағы жүрген ағататілерім көп, олар бары қолдау беріп жатыр. Шолпан баста, біз әрқашанда сені қолдаймыз деп, маған сондай мотивация беріп отыр. Менің ойымша, сізге қиын емес, бір рет енді елдің жүрегін жаулағаннан кейін қайтадан ностальгия дейтін дүние халықтың сүйіспеншілігін қайтадан оятады. Тіпті мен өзім енді 2005 жылы Доминоның жанкүйері ретінде Шолпанның қайтадан сахнаға оралғанын қос қолдап отырмын. Және бірінші плейлистімде міндетті түрде сіздің әніңізді бүгін жүктеп аламын деп дайындалып отырған жайым бар. Бәрекелді. Енді тақырыпқа байланысты сұрақ қояйық та Шолпан ханымға, иә? Бұл кісі жақсылық жасайды ма екен? Жолдасы көбірек жасайтын сияқты меніңше. Жақсылық жиі жасайсыз ба? Жақсылық болып отыр. Қайырымдылық қорына барасыз ба? Мұндай айтылмайды дейді ғой. Ондай ол жағын мен көтергім де келмейді. Оны айтады ғой қазақ. Қайырымды қатысан, ол жатты. Айтпайсың да, бір Алла көріп тұр. Мен Алланың алдында таза болғым келеді, адамның алдында емес. Сондықтан ол тақырыпты тескім келмейді. Бұл
кәсіби қойған, кәсіби шоу-бизнестің былайша айтқанда кәдімгі қасқыры дейміз ғой, академигі ғой. Тигрица деп, тигрица деп. Тигрица. Келбегіңіз, біздің көңіл күйіміз көтеріп. Мына эфирде бір әдемілене түскен сияқты, өзіңіз сияқты. Келгеніңізге көптен көп рахмет дейміз сізге. Тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Шығармашылықтың осы өзіңіз еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз. Енді сіз келгеннен кейін өзіңіз сияқты біз әдемі қонақ келе сұраймыз. Әумин, рахмет, айтқаныңыз келсін. Соңында жылы лебіздеріңізді білдіріп жатырсыздар. Мен үшін ол қазір өте маңызды. Рахмет сізге.